Жаңалықтарым жалғастырамыз. Төлеби ауданында жер мәселесі өзекті. Түлік түлетіп, несібе айырған ағайын жайылымнан айырылып, өрісі тарылған. Жер саласында бұдан да өзге мәселелер жетіп артылады. Осыны алға тартқан шаруалар амалы таусылып, Түркістан облысының кәсіпкерлер палатасына жүгінді. Түркістан облысының кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл кеңесінің кезекті отырысы Төлеби ауданына арналды. Ауыл айналасындағы жайылым жердің жекенің қолына өтуі, шаруалар заңды жерінен айырылуы сияқты өзекті мәселелер көтерілді. Мысалы, Бірлік өндіріс кооперативінің арызында кооперативке тиесілі 770 гектар жайылым, 840 гектар егістік жер жалған құжатпен сатылып, өзгенің қолына өтіп кеткен. 2017 жылы Төлеби аудандық полиция бөліміне тіркелген іс әлі шешімін таппаған. Құзырлы органдар бір-біріне сілтеп, іс әлі шешімін таппаған. 4 жылдың ішінде ешқандай тергеу жүрген жоқ. Тек қана біз ауласына прокуратура, ДВД аудандық прокуратура, сол ауласына прокуратура, ДВД-сын бәрін айланып құрып жүрміз. Екі адамнан түсінік алды, бұрынғы екі төрағаманың кейінгі төрағадан түсінік алды да болсама шектелді. Іс 6 мәрте жабылып, 6 мәрте қайтадан жаңа шешім бұзылды. Сіз қайтадан ашты. Еш нәтиже жоқ, шықпайды. Таулы ауданында жер мәселесі жеткілікті. Дихангөл өндіріс кооперативінің 1213 гектар жерінің 329 гектары қысқарып кеткен. Кооператив төрағасы бұл олқылық жергілікті атқарушы органның заңсыз әрекетінен орын алды деп отыр. Кеңес мүшелері бұл мәселелер тәртіптік немесе әкімшілік құқық бұзушылық емес, қылмыстық іске жақын екендігін атап өтті. Алдағы уақытта ауданға арнайы комиссия барып, мәселені оқиғаның басында болып қарайтын болды. Жерге өреттілігін анықтап, мінекі сыбайлас жемқорлық бюросына жіберу ма, немесе басқа қызметке прокуратура өзінің бақылауына алып бір шарасын көрмесек, мына жақын уақытта жақсылықпен бітейін деп тұрған жоқ. Өйткені біз бұдан басқа кәсіпкерлік палатасы аудандық, Нұр Отан, сіздер де қосылатын шығарсыздар, біз ауылды округтерге қызметкерлерімізді жіберейік, сол жерде басында жүріп көрмесек, әкімшілікті шақырамыз, прокурор қызметкерін шақырайық. Жер мәселесі тек 1-2 ауылда ғана емес, Төлеби ауданындағы барлық елді мекенде кездеседі. Таулы аймақтың көптеген шұрайлы жерлері ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кеткен. Аудандық жер қатынастары бөлімі аймақтағы жерді түгел зерделеп бітпеген. Кеңес отырысында аудандағы құзырлы органдардың жер дауына келгенде салғырттық танытатындары белгілі болды. Аймақтағы Қарашаның өзекті мәселесін арнайы комиссия Нұр Отан партиясының Түркістан облыстық филиалының тікелей назарында болатын болды. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Рулан Рүстем, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.